Hayırlı gün, kadirmen jerlestirim. Bugünkü dayınlıktı ümdastırıp, sizlerde katıstırıp, mağanın arnağın kitaptı sau keser nöpkizip, lükön kürmetke bölgelerim üçün üniversitet direktörüne Gülzele Tanibürgenizna және баршаларыңызға шын жүректен рахмет айтамын. Осыдан 15 жыл бұрын Алматы қаласында елімізге белгілі мұнайшы Нәсіпқали Марабаевтың есімімен атаған мұнайшы қоғам қайырым қоры құрылған. Ол қордың негізгі мақсаты мынау Қазақстан мұнайының тарихын жетік жетте толыстыру. Екінші, сол мұнай саласында көп жыл еңбек еткен ардагерлердің өмір жолын зерттеп, кітаптар шығару. Үшінші, сол мұнайшыларға әлеуметтік, дәрігерлік, тағы да басқа қамқорлық жасау. Міне, сол 15 жылдың ішінде Қазақстанның мұнайына ірі энциклопедия шықты. Қазақ, орыс, ағылшын тілінде. Жүзден астам ардагерлердің өмір жолы жөнінде кітаптар шықты. Және де көп ардагерлерге әлеуметтік, дәрігерлік тағы да көмектер жасалып жатыр. Басты мәселе біздің жас ұрпақтар, халқымыздың, ата-бабаларымыздың, ата-анасының өмір жолын жетік білу. Білгенін дұрыс деп есептейміз. Себебі олар қандай іспен айналысты, қандай белеске жетті, қандай артынан із қалдырды, қандай қиыншылықты басынан асырды деген сияқты. Міне, егер де сол ұрпақтар солардың өмір жолын жақсы жетік білетін болса, олар болашақта өз өмір жолдарында оңды іздер қалдырады және де оңды нәтижелі істерді атқарады деп білемін. Енді мен жөнінде жазған кітаптың мына жастар оқып, өздеріне, болашақ өміріне қажетті ойлар туып, және де оңды септі тисе, мен ол бұл кітаптың мақсаты орындалды деп есептеймін. Өздеріңізге мәлім, кеңес одағының соңғы жылдары 1990 жылы Қазақстанда 26 миллион тонна мұнай табылды. Тәуелсіздік ие болғасын алғашқы күнінен бастап тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың көрегендік және батыл саясатының арқасында елімізде өте тарихи өлшеммен алғанда өте қысқа мерзімнің ішінде демократия жолымен қарқынды дамып келе жатқан жаңа типтің мемлекет қалыптасты. Қазақстан әлемге танымал болып мойындалды. Және де Қазақстан 50 бәсекеге сай мемлекеттердің қатарынан орын алды. Міне сонда жетістіктерге мол үлес қосып келе жатқан мұнайшылар. Себебі Қазақстанның экономикасының күретамырына, локомотивіне айналды. Енді соңғы жылдары елбасы халықтың алдына қойған мақсаты қалай болғанда да 2023 жылдары Қазақстан 30 ең өркендеген мемлекеттердің қатарынан орын алу керек деген. Міне қазіргі мемлекет басшысы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы соның оңды жұмыстарын елбасын жалғастырып осы жуырда өткен жолдамасында өзінің халыққа арнаған көптеген мәселе қойды. Ол бағдарлама экономика, әлеуметтік, мәдени, саяси, әсіресе мына денсаулық сақтау және де білім беру саласында терең реформа жасау. Менің ойымша бұл үлкен алда тұрған халықтың алдында тұрған мақсат орындалу керек. Себебі тез арада біздің мемлекет әлеммен бірге цифрлық экономика көшіп, және де әр мекеме, әр азамат озық технологияны толықтай игеру керек.
Bizim oyumuşa osu halda durgan maksat orındalı sebebi bizim keng baytak jerimiz var. Mol baylığımız var. En basısı bizim jastar ösüp aldı. Kazirge talapka say. Ya. Köbültü 100% sawatlı bizim bebişik ömür sürüp atkan halkımız osı maksatka jetip dep esepteyim. Ya. Osı beles osı alda turgan maksatta aldın qatarda atıraулықтар жанатанда Мұнайгаз университетінің ұжымымен студенттері және осында қатысып отқан азаматшалары сол дәрежеде болады деп есептеймін. Баршаңызға ұзақ, бақытты өмір, гендеріңізге саулық, жанұяңызға амандық және істеріңізге сәттілік тілеймін. Рахмет.